Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы әрі қарай біз айнымалы тоқ үшін он заңын жалғастырамыз. Біз тұрақты тоқ тізбектері үшін он заңның тұжырымдамасын білеміз. Яғни тұрақты тізбектегі тоқ тізбектің элементінде кернеуге тура пропорционал және осы элементтің ол арқылы өтетін тұрақты ток кедергісіне кері пропорционал. Яғни I тең U бөлінген R. Алайда айнымалы ток тізбектерін зерттеу кезінде активті кедергісі бар тізбектер элементтерінен басқа реактивтілік деп аталатын тізбектер элементтері, яғни индуктивтілік пен сыйымдылық, бұлар катушкалар мен конденсаторлар бар екендігі белгілі болды. 1831 жылы Фарадей электромагниттік индукцияны ашқандан кейін алғашқы тұрақты тоқ генераторлары, содан кейін айнымалы тоқ генераторлары пайда бола бастады. Соңғысының артықшылығы айнымалы тоқ тұтынушыға аз шығынмен беріледі екен. Тек активті кедергісі бар тізбекте тоқтың фазасы әрдайым кернеудің фазасымен сәйкес келеді. Яғни таза активті кедергісі бар тізбектегі тоқ пен кернеудің фазалық ығысуы нөлге тең. Оны мына бірінші суреттен көруге болады. Мұнда байқап тұрсаңыздар, көкпен кернеудің графигі белгіленген, ал қызылмен тоқтың графигі белгіленген. Диаграммада сәйкесінше көк кернеу, ал тоғымыз қызыл. Байқап отырсаңыз, бұл сурет таза активті кедергісі бар, яғни мына тізбек болатын болса, бұнда тек қана таза активті, тек резистор ғана бар. Тізбектегі мына таза активті бар тізбектегі кернеу мен тоқ. Таза активті кедергісі бар айнымалы тоқ тізбегіндегі тоқ пен кернеу арасында фазалық ауысу, яғни фи, міне, байқатсаңыздар, нөлге тең, нөл градус деп жазамыз. Мынада тоқ пен кернеудің арасындағы бұрыш, екеуі беттесіп тұрғандықтан арасындағы бұрыш нөлге тең болады. Одан тоқ пен кернеудің радиус векторлары арасындағы бұрыш нөлге теңдігі шыққанын көріп тұрып, олай болса активті кедергідегі кернеудің төмендеуі мына формула бойынша анықталады. Яғни UR тең I көбейтілген R. Мұндағы O диодқамыз электр тізбегінде кернеу, ал I тізбек элементі арқылы өтетін тоқ, R элементтің белсенді кедергісі. Бірінші формула кернеу мен тоқтың апрелуалықта тиімді мәндері үшін де қолданылады. Сәйкесінше U максимум тең болады, I максимум көбейтілген R. Мұндағы UM деп отырғанымыз тізбек элементінде кернеудің амплитудалық мәні, ал IM деп отырғанымыз тізбек элементі арқылы өтетін тоқтың максималдық мәні. R өзінің көретін элементтің белсенді кедергісі, яғни активті кедергісі. Құрамында таза реактивті, яғни индуктивті немесе сыйымдылықты тізбекте тоқ пен кернеудің фазалары бір-біріне қатысты периодтың төрттен біріне ұқсайды екен. Ал таза индуктивті тізбекте тоқ фазасы кернеу фазасының артта қалып отырады екен. Ал таза сыйымдылық тізбекте тоқ фазасы кернеу фазасынан озып отырады екен. Оны мына екінші және үшінші суреттерден байқауға болады.
Bakırsanızlar mı ne? Taza indüktü kidirgisi tek kana tizbikte bize indüktü katuşka duru ya. Ol taza indüktü kidirgisi var tizbiktege kirli men tok. Yani tağı da bayağı kalırsanızdan kirli kök svetpen gösterip dur. Al tok kızıl svetpen gösterip dur. Bunda toktun fazası toktun fazası kirliliği fazlasından 90 gradusqa kişilip dur ya, artıp dur. Yani mara pi olatın olsa, bunun kabultası pi bölünge 2. Yani pi bölünge 2 de oturamız 90 gradus. 90 gradusqa artta kalıp dur. Diagramasını görüntü olsa, bu da kutu. Buna bu 90 gradus. Bu yani saat günlerim. Karamağız aynı olduğu parayız. Sonra tok vazası, kirli vazasından 90 gradusta artta kalıp geledi. Üçüncü suretki gönül olarak olsak, bunda bu taza sıyımdılıkta tizbekte kirli men tok. Yani buna tizbekte tek kana sıyımdılık kana var. Yani kondensator kana var. Ya. Bu kezde, bunda da baykalı olsanızlar, toktun grafiği kızıl süpürmen berip dur. Kızıl süpür. Al kirliliğin grafiği kök süpürmen berip dur. Bunda baykalsanızlar endi toktun fazası kirliliğin fazasından 90 derece uçupen ozup dur. Ekeunin aymaşına qarap dur, e? Ozup dur. Yani мына жерде диаграмманы салыстыратын болсаңыз, мына ток кешіп тұрған болса, енді мынада міне ток озып тұр 90 градусқа. Сағат күніне қарама-қарсы айналуды қарайсыздар міне. Бұдан таза реактивті тізбекте ток пен кернеудің радиус векторы арасындағы бұрыш әрдайым 90 градус болады, ал таза индуктивті тізбекте айналу кезінде токтың радиус векторы кернеудің радиус векторының артында ал таза сыйымдылық тізбекте радиус векторының алдында қозғалатынын байқадық. Индуктивті және сыйымдылық кедергісіндегі кернеудің төмендеуі сәйкесінше келесі формулалар бойынша анықталады. Яғни ол тең болады и көбейтілген омега л және мына төртінші формула болса уц тең болады и бөлінген омега. Мұндағы UL деп отырамыз, таза индуктивті кедергіде кернеудің төмендеуі, ал UC деп отырамыз, таза сыйымдылық кедергісіндегі кернеудің төмендеуі. И реактивті кедергі арқылы өтетін токтың мәні, ал L реактивті элементтің индуктивтілігі, C реактивті элементтің сыйымдылығы, омега деп отырғанымыз бұл циклді жиілік. Бұл формулалар синусоидалық ток пен кернеудің амплитудалық және тиімді мәндерінде қолданылады. Алайда олар ток пен кернеудің резілік мәндеріне, сондай ақ синусоидалды емес токтарға ешбір жағдайда қолданылмайтынын ескерген қажет. Жоғарыда келтірілген формулалар айнымалы тоқ үшін Ом заңының дербес жағдайлары болып табылады. Демек, айнымалы тоқ үшін Омның толық заңы келесі формуламен өрнектеуге болады. И тең болады О бөлінген Z. Бесінші формула. Онда Z деп отырғанымыз айнымалы тоқ тізбегінің толық кедергісі. Бұны импеданс деп атайды. Z. Енді тізбектің толық кедергісін анықтау қалады және бұл тізбекте қандай активті және реактивті элементтердің болуына және олардың қалай қосылуына тікелей байланысты. Айнымалы тоқтың әртүрлі типтік тізбектер үшін Ом заңына
karastırayıp dizbektey jalgangan yani birinci dizbektey jalgangan ya aktifte jene induktifte kedirgen turatın айнымалык тизбеги үчүн оң жагы кандай болотун караштырайын. Активти жана индуктивти кедерги тизбекте жалгаган жагдайда айнымалы синусоидалык ток үчүн оң жагы келесе формула менен өрнөктөлөт. Яны и тең болот u бөлүнген z ол тең u бөлүнген z тоона туурасы r квадрат мисалдан омега 6 квадрат коябыз. Муну кайра төмөндө не болорун айтып өтөмүн. Мындагы и деп отурабыз. Ток күчүнүн тийимдүү мааны u кернеунун тийимдүү мааны r деп отурабыз. Активдүү кедерги омега l ол индуктивдүү кедерги. Өлчөм бирлиги ом. Сонун катар 6-чы формула нақты болады егер оған тоқпен келдеудің амплитудалық мәндерін қойсақ. 5-ші суретте, 5-ші суретте көрсетілген схемада активті және сыйымды кедергі жүкке жалғанған. Активті кедергі және сыйымды кедергі, яғни резистор мен конденсатор ғана бар, иә? Бұл актив және сыйымдылық ережелері бар, тізбекте жалғанған. Айнымалык тизбеги. Мындай тизбек үчүн оң жагы кеңес түрдө болот. Яны и тең болот u бөлүнген z, ол тең u бөлүнген бурасында r квадрат мисалан бир бөлүнгөн омегасынын квадраты. Жалпы жагдайда тизбекте кедергилердин баардык үч түрү болгон кезде яны активти, индуктивти және сыйымдылық кедергісі тізбекте қосылған айнымалық ток тізбегіне қарастыратын болсақ мұндай жағдайда оң жағы келесідей болып өрнектеледі екен. Яғни и тең бұлады у бөлінген z тең у бөлінген турасында r квадрат қосылған жақсының ішінде омега l азайтылған бір бөлінген омегасының квадраты. Мындагы и деп отурганбыз ток күчү ампер менен өлчөнөтүн у деп отурганбыз кернеу өлчөм бирлиги вольт r активдүү кедерги өлчөм бирлиги ом омега l бул индуктивдүү кедерги мында өлчөм бирлиги ом бир бөлүнгөн омегасы бул сыйымдылыктын кедергиси муну да ом менен өлчөнөт э ошо 8-ші формула тек синусоидалды токпен кернеудің тиімді және шын мәндері үшін ғана жарамды. Элементтердің параллелғаны мен тізбектердегі ток күшін анықтау үшін 7-ші сурет деп көңіл аударамыз. Сонымен қатар тізбектің толық кедергісін есептеу керек. Мұнда көріп отырғанымыздай оң жағының жалпы формуласына импеданс мен ауыстыру керек. Импеданс мен бағана айттым z болса импеданс мен ауыстыру керек. Біздің жағдайда енді элементтер параллель болған тұр. Яғни мұнда активті және реактивті элементтердің параллель қосылуы кезіндегі тізбектің толық кедергісі а жағдайында r және l параллель жалғануы яғни резистор мен катушканың параллель жалғануы а б жағдайында r және c параллель жалғанып тұр яғни кедергі мен конденсатор бір біріне параллель жалғанып тұр. Осы сегізінші суретте көрсетілген тербелме контурдағы ток күшін есептегенде де тура солай болады екен. Енді тербелме контурдың эквиваленттік тізбегін қарайық. Яғни қарап отырсаңыздар мында кедергі мен индуктивтер катушкасы тізбекте жалғанып тұр ал олар конденсатор параллель жалғанып тұр иә сонымен айнымалы ток үшін ом заңын келесідей тұжырымдауға болады. Айнымалы
Top dizbegindeki toptun mene dizbekte kelinuge toora proporsional nemese dizbek bölümündeki jäne dizbektin jalpy ketergisine kere proporsional nemese dizbek bölümündeki ya kere proporsional jalpy jagdayda айнымалы топ дизбегинин толук кетергиси төмөндө тобун сүрөтте көрсөтөм. Активти, индуктивти жана сыйымдык кетергисинен турат. Башкача айтканда, айнымалы топ дизбегиндеги топ тек белсенди оңдук кетергиден, яны белсенди турабыз, активти оңдук кетергиден гана эмес, сонун катар сыйымдыктын жана индуктивдиктин мааниси байланыштуу. Айнымалы ток дизбегинин толук кедергисин мына формула боюнча эсептөөгө болот. Z тең болот. Туурасында R квадрат кылсак, XL минус XC квадраты. Мында XL деп айтканбыз. Омега көбөйтүлгөн L. Катушкадан туундайтын кедерги. Ал XC деп айтканбыз. Конденсатордон туундайтын сыйымдыктын кедерги. Айнымалы ток дизбегинин толук кедергисин графикалык түрдө тик үчбурчтун гипотенузасы ретинде бейнелөөгө болот. Анда катеттер бизде активти жана индуктивдик кедергилер бар. Ал гипотенуза жана айткандай бул жалпы кедерги, толук кедерги. Сонда шуну карап отсаңыздар, жана формуланы жогоруда бул тек бурчтун алып катеттер болгондуктан бизге гипотенуза бул гипотенузанын квадраты катеттердин квадраттарынын кошулса тең болот деп айтабыз. Соңгу теңдиктерди эскере отуруп айнымалы ток үчүн Ом заңынын формуласын жазабыз. Яны эм тең болот ум бөлүнгөн туурасында эр квадрат кылсаң омега эл азайтылган бир бөлүнгөн омега санын квадраты токтун апрелдагы мааны болот экен соңгу теңдик. Мына сүрөткө көңүл аралатын болсак, онун сүрөткө мында R, L, C элементтеринин дизбектей жалганган электр дизбеги берилген. Яны үч элемент бир бирден дизбектей жалган. Тажрибе көрсөткөндөй, мындай дизбекте ток менен кернеудүн ауытууу фазада сәйкес келмейтинин аныктоого болот. Жана бул мааниндер арасында фазалык айырмашылык катушканын индуктивдиги менен конденсатордун сыйымдыгына байланыштуу. Яны У тең болот УМ көбөйтүлгөн синус омегасы, И тең болот ИМ көбөйтүлгөн синус омегасы кошулган фи. Энди мисал иретинде жогорудагы айтылган теориялык бөлүмүбүздө мисал иретинде бир эсепти караштырып жиберейин. Эсеп айнымалы ток тизбеги дизбектей кошулган конденсатордон катушка индуктивдигинен жана активдик кедергиден турат. Дизбектин кыскычтарына кернөө берилет. Онун жийлиги ню. Дизбектеги токтун мааны кандай? Яны дизбегибиз тапкыр туура мындай болуп берип турат. Кернөө берилет экен. Үч элемент бири бирине параллель жалгап турат экен. Яны берилгени бизге сыйымдык берилди. L катушка берилген. Берилди деп эсептеймин жана кедерги кернөө жана жийлик берилген. Табуу керек бизге токту, э? Ошо айнымалы ток дизбегиндеги токту табуу керек. Шишүү айнымалы ток үчүн биз Ом заңын жазабыз. Эмне? Айнымалы ток үчүн Ом заңын жазабыз. Яны ИМ тең болот УМ бөлүнгөн туурасында R квадрат кошулган омега эл азайтылган бөлүнгөн омега квадрат. Мындагы омега деп айтканбыз, бул циклдык жийлик 2 пи ньюга тең болот, э? Токтун амплитудалык мааны тиймдүү маани менен байланыштуу, яны И тең болот ИМнин туурасы 2 катнашы, одан ИМди топ койгон болсок L көбөйтүлгөн туурасы, И көбөйтүлгөн туурасы 2, э? Кернөө үчүндө дел солай болот, ул тең болот УМ бөлүнгөн туурасы 2. Яны булан УМ туурасы 2 көбөйтүлгөн У. Ошо маанилерди биринчи формулага койсак,
Bir formula koysak, yani biz toqtu tabanımızga bulat, ya toqtu bulat, o M'nin orduna koyduk. Burası 2, o burası 2 koyduğun oldu. Tümengi jaqqa da mendirim koyduk. Sol kezde mına bölgenimiz, burası 2 mende burası 2 kıskarıp kedet ta, o bölgenge burası ne kadar? Kosan omega azalgan bir bölü omegasının kvadratı var. Al bol teng boladı. Omega'nın mәнін biz bilemiz. Ol 2 pi nu ға тең. Onu әрі қарай түрлендіріп жатсақ, біз мына формуланы аламыз. Яғни жауабы u бөлінген турасында r квадрат қосылған 2 pi nu l азайтылған 1 бөлінген 2 pi nu c болады екен.